Темірден болар көлігің, темірден болар өлімің деп Майқы би осыдан 300 жыл бұрын болашақты болжап кеткен деседі. Иә, айтқан айнаға тесіз келді. Бейбіт күнде қаншама қазақстандық қара жолда қаза тапты. Ғаламторды басып қалсаңыз, көк жәшікті ашып қалсаңыз күнде көлік апатын көресіз. Әйтеуір басында баспанасы болмаса да неміс пен Жапонның темір тұлпарын тақымдап алған бәрі. Көлік тізгініне отырса бітті, жыны қозған бақсыдай ызғыта айдауға құмар. Жалпы көлік апатының жиілеп кетуіне не себеп? Бүгін осы мәселені талқылаймыз. Армысыздар, құрметті көрермен, эфирде өткірде өзекті мәселе көтеріп, түйін шешуге тырысып жүрген шындығы сол бағдарламасы. Құрметті қонақтар, студиямызға қош келдіңіздер. Енді біз тақырыпты бастамай тұрып, әріптестеріміз дайындаған бейне сюжетке назар аударайық. Экранға қараңыздар. Тасжолда тіркелетін апаттар саны азаяр емес. Дерекке сүйенсек, көліктердің қақтығысуына көбіне жүргізушілердің рөлге мас күйінде отырулары себеп. Сондай-ақ тізгіншілердің дені жол ережесін мүлде сақтамайтын көрінеді. Сандарды сөйлетсек, еліміз еңсесін тіктегелі бері 60 мыңдай отандасымыз тасжолда ажал құшқан екен. Бұл қорқынышты жайт әрине. Ебедейсіз тізгіншінің кесірінен жұмыста қабілетсіз болып қалған жандардың бірі Айкен апай. Бүйірінен ұршықша еріп түсірген көлікті байқамай қалыпты. Біз 5-ші больницаға барып, приемында болдық та, қайтадан үйге қайтар кезде, Әл-Фарабидің бойынан өт бір жатқанда, машина қақты бізді. Емірші жол бос болып тұрды та, андай, бірінші жол. Сол өттік, газонға шығып ап тұрдық. Сонан кейін машиналар өтіп атты. Өтіп әбден бәрі жоқ болып қалғанда, уже біз андай, өтеміз деп ойладық, газонда тұрдық. Сонан бір өтіп жатты, бір орыстың әйелі келіп тоқтады машинаны. Өтіп кетіңіздер дегендей қылып. Солардың бәрі жоқ болғанда өту керек, қазір қалай болар екен деп сезіктеніп екеміз жүр деп тәуекел деп өтіп бара жаттық. Ана машинадан өттік, ана орыс әйелдің. Сонан екінші қазақтың кісісі тоқтады. Одан өттік, енді үшінші жолға уже ары қарай өте бергенде машинаның арт жағынан келіп гу деп құйындай келіп екемізді машина қақтыра кетті екеміз екі жаққа. Мен жолдың мына жағына түстім, қызым мына жағына түсті. Мен жан бастым, мен кітап оқып қалдым, мен жан басымды бүйтіп ше бытыр-бытыр еді. Саған не болғанын білмей қалдым. Сол секундтың ішінде, секунд қана болған шығар. Қызым анандайтын жерге ұшып түскен болу керек. Қызым отырып қапты шоқиып. Жол апатынан Айкен апай басынан ауыр жарақат алыпты, сондай-ақ аяғын алшаң басудан қалған. Сарсаңға түскен кейіпкеріміз енді не істерін білмей дал. Бар үміті студиямызға келетін арнайы мамандарда. Ал енді құрметті қонақтар, біздің әріптестерімізге арнайы сұхбат берген Айкен апайымыз ортамызға қарсы алайық. Болған жағдайдың бәрін өз аузынан естейік. Ендеше Айкен апай, ортамыз келіңіз Айкен апай. Жайғасыңыз. Айкен апай, біздің білуімізше жаңағы өзіңіздің сұхбатыңыздан да көрдік. Өздеріңіз жаяу жүргіншілер жолы жоқ жерден жүрген сияқтысыздар. Қалай болған айтып беріңізші апай басынан бастап. Непал уже местадан өттік, оны біз түсінеміз. Жақсы, ол көлік тоқтады ма, сіздерге көмек көрсетті ма? Неметтік, сол жатып алдық, есіміз неметші. Сонан кейін ана сол қаққан Тілеужан Нұрбек деген скорый шақырды, бір 20-25 минуттай ма, жарты сағаттай жатып қалдыған жолда. Сол мен жаңағы жан басым уже несі андай былай бытыр-бытыр еді, былай нетіп қалды былай. Жақсы, жедел жәрдеммен ауруханаға апарды. Иә, жедел жәрдеммен ауруханаға апарды. Ана 12-ші горбаницаға. Сонда бардық. Приемный покой дағы сол қабылдады, сонымен бізді больницаға жатқызды. Жақсы, енді сіз енді осы жол апатынан кейін еңбекке жарамсыз болып қалдыңыз ғой, апай? Иә, осы жол апатынан кейін қызымыз екеміз де еңбекке жарамсыз болып қалды. Болып қалдық ше. Ана перелом таз, сотрясение мозга, ушиб почка и мұрын, немене, перелом нос. Жақсы, енді сіздер Бегалы мырза, сізге сұрақ қойғым келіп отыр. Осы Айкен апайым сіздерге барып тіркелді ма жалпы? Біздің бөлімге келіп тіркелген. Өткен жылдың қараша айында, одан кейін тіркелгеннің соң бізде әлеуметтік көмек болады. Осындай апатты жағдайға ұшыраған, зілзала жағдайларына ұшыраған азаматтарға ол көмекті алған Айкен апай 8500 теңгедей ол енді. Көмек көрсетілетін. Содан кейін біздің бөлімге жаңағы уақыты келмегендіктен бізде 10 күн сайын келіп тұратын
келіп тұру керек те біздің бөлімге жаңағы тіркелгеннен соң. Соны ары қарай келмегендіктен жаңағы апайымыз ауырып қалған ба, соны жағдайдан бізден учеттан шешілген. Жаңағы келмеген жағдайдан бастап. Бұл кісі өзі бармаған, е? Бұл кісі өзі келіп отыру керек негізі заң бойынша. Сондықтан біздің бөлімнен шешілген. Екі айдан кейін шешілген. Ары қарай неге бармай кеттіңіздер, қандай да бір себептер болды ма? Ауырып қалдым. Ауырып қалдым мен. Қатты шай, қыз көктайғақ. Қайдадан уже балдақпен немейтіп қалдым мен уже. Ауырып қалдым. Сонымен мен бір ауырамыз, қайтадан тұрамыз, қайтадан ауырамыз. Ана 5-ші жылы өздерін көріндер. Журналистер бар көрді ғой. Еркін аға, жалпы сізге сұрақ қойғым келіп отыр. Бұл кісі жаңа ауруханаға түскен кезде көліктің нөмірі 504-ші көлік екен өздері байқаған. Бірақ тіркеген кезде 505-ші нөмірлі көлік деп тіркеген. 555 деп тіркеген, 555. 555 деп тіркеген ба? Осындай жағдайлар орын ала ма жалпы? Айтыңызшы, бұл өздігінен өзгерте ала ма мысалға? Ол жердегі мамандар болсын, болмаса жаңағы қаққан адам болсын. Экспертизада сонан 556 деп. Одан кейін тағы да 556 деп нөмірін айтқан. Бұл жерде дәрігерлер ме, әлде сол көлік апат болған жердегі май қызметкерлерінің жұмысы ма? Бұл жерде әрбір жол апатына арнайы бағытталған бір бригада бар бізде. Бір емес, бірнеше арнайы қызметкерлер сол жол апатына барып, сол жерде тіркеп, сол жерде хаттаманы рәсімдеп бәрін жаңағы жасайтын. Олар қателесуге ешқандай құқы жоқ, олар қателеспейді. Нақты қандай көлік болды, нақты сол көлікті көрсетеді, нақты сол нөмір белгісін соны ғана тіркейді. Басқа нөмір жазу мүмкін емес ондай. Бұл енді бір қателік кетті ма, әлде енді бұны анықтау керек. Енді Айкен апай, одан кейінгі жағдайдан кейінгі азаматқа бір шара қолдандыңыздар ма, сотқа бердіңіздер ма? Сотқа бердік, ештеңесі болған жоқ. Прокуратураға да бардық, қана дознавательға барып, ана сол ана ғайдың немесіне барып арыз жаздық. Онда да ештеңе болған жоқ. Негізі іс біткен, сот үкімін шығарып қойған. Бұл бір кісінің ғана басында жағдай. Қаншама кісі бар осында? Қаншама кісі мысалы мүгедек болып жатыр, басқа болып жатыр. Жалпы жол көлік апатының салдары неден деген мәселе ғой. Жалпы негізі май қызметкерлерінің көбіне айтатыны, мына жүргізушілер жылдамдық шамадан тыс асырады деп айтылады. Бірақ мысалға қарапайым жұрт көлік тізгінде отыратын азамат пен азаматшалар жолдың сапасыздығын айтады, одан кейін көп нәрсені тілге тиек етеді. Өзіңіз не айтар едіңіз бұл тұрғыдан? Енді жаңғыз біздің мемлекетте емес, жаңғыз Қазақстанда емес, қазіргі таңда бүткіл әлемдегі өте күрделі мәселе мына жол қозғалысының қауіпсіздігі деген. Бүткіл әлемде осы күрделі мәселені көтеріліп жатады. Әрине әртүрлі жағдай болады, әртүрлі бір істер. Оның ішінде жаңағы жүргізуші көлікті дұрыс айдамаған, жол ережесін сақтамаған, жүргінші, жаяу жүргінші жол ережесін сақтамай арналмаған жерден өткен. Оның үстіне түндік, күндіздік, күндісті, түнде жарық жетпей қалды. Жол мысалы тайғақ болды, немесе тегіс болмай қалды бір жерлер. Әрбір жол апаты оны өзі бір нақты, өзінің бір тергеу барысында анықталатын жағдай. Әр жол апаты бір-біріне бұлжытпай құсап тұрған ондай жол апаттары болмайды. Әр жол апат әр түрлі. Сол себептен қазіргі таңда енді бәрімізде көріп жүрміз. Алматы қаласында жолдың нәтижесі, жолдың жағдайы жақсарып келе жатыр жылдан жылға. Оның үстіне бұл жерде тағы да айта кететін нәрсе, жылдан жылға өмір өзгеріп келе жатыр. Көлік шығаратын зауыттардың талаптары да өзгеріп келе жатыр. Қазіргі басқа көліктер, жылдам жүретін көліктер шығып жатыр қазір. Дұрыс қой. Біздің полиция тарапынан, ішкі істер министрлігінің тарапынан айтатын ең бірінші қоятын талабымыз бұл жол ережесінің талабын нақты білу. Екінші оны бұлжытпай орында. Ол жаяу жүргінші болсын, жүргізуші болсын. Себебі әр қайсымыз көшеге шыққан бойы біз жол қозғалысына қатысушымыз. Осыдан бір жыл, екі жылдай бұрын ішкі істер министрі Қалмұханбет Қасым Мырза осы шын айтқанда керек май қызметкерлерін әкімшілік жаңа өзіңіз айтпақшы полицияға бағындырды. Ондағы айтқаны ол кісінің мені жағы әне жерде төбелес болып жатыр, бірақ май қызметкері қарамайды, осыларды біріктірсек бір жағдай жақсарып кетеді деген сияқты.
шыны керек ешқандай жағдай жасарған жоқ. Жаңа айтып отқан біз ол статистика жай ғана ол қай уақытта статистика екенін білмейміз 60 мың деген. Ол екі күннің бірінде қандай нәрсе көп. Негізінен көп мамандар майдың қызметкерінің жеке болғанын қалайды әлде де. Ал әкімшілік полицияның негізгі шаруасы ол көше-көшеде қоғамдық тәртіпті неу керек. Екінші мәселе. Біз айтып отырмыз да, осы жол ережесін сақтамайтын мына жүргінші, жүргізуші қайдан шығады деп. Мәселен, мына одақтың кезінде бұлардың бәрі бақылауда болды. Әр бір көлік мектебі ол қалай не қылады, қалай экзамен тапсырды, қалай не қылды, қалай сынақтан өтті, оның барлығы бақылауда болатын. Біз осыдан көз жасып қалдық. Бұл жерде де қазір сыбайлас жемқорлық, көлік сатып алу бір. Екіншіден, мына май қызметкер отырған мен кішкене сізге бір қатысты пікірім бар. Мәселен, одақтың кезінде осы жас жүргіншілерге болсын, осылардың бір жаттығу сабақтары өтетін, әр мектепте өтетін. Осыған бүкіл қоғамдық ұйымдар бәрі атсалысатын. Біз осыдан көз жасып қалдық. Міне бүгінгі соның зардабы, міне бүгін біздің студиямызда отырған мына әкенің басындағы жағдай. Бұлған бір ғана кісі. Өзі де бұл кісінің өзі де мойындап отыр. Мен жолдың рұқсат етілмеген аймағынан өттім деп. Тек қана ол жол жүру ережесін бұзу-бұзубауға байланысты емес, жаңа айтып отыр ғой, біреу артыңда келе жатыр ма, сен қандай өзіңнің жаңағы баласаң мен келе жатсың ба, біреуге бөгет жасап жатсың ба, сондай нәрселердің бәрін ойластыру керек. Мысалға жаңа шахмат сияқты ғой, бірнеше қадам бұрын ойлау керек деп ойлаймын да. Әйел адамдар сәл тиянақтылау болады көлікті айдағанда, бірақ ол да өзінің әсерін тигізіп тұрады басқа көліктерге. Мысалы, тиянақты болу деген 60 жылдамдықпен жүруге рұқсат берген жағдайда көбісінде әйел адамдар 40-пен 50-мен жүріп қалады. Сөйтіп, мен тәрбиелі, мен жақсы көрініс көрсетіп келатырмын деген оймен. Бірақ артында келатқан көліктерге бәріне кедергі келтіріп тұрады. Себебі бұл жерде 60-пен жүргізуге рұқсат берілген. Сондай енді. Енді ер азаматтар өздеріңіз білесіздер, кейбіреулер ашулы болады, неғыз бір ер жігіттер бар. Енді Әсем, сіз көшеде жүргенде қаншалықты жол ережесін сақтап жүресіз? 5 жылға жуық көлік жүргізіп жүрім, бірақ жаңағы енді әйел адамдар тиянақтылау деп айтып отырсыз ғой. Оның сол сөзбен келсем, бірақ менің ойымша ол әйел адам, ер адам деп бөлінбейді. Жақсы жүргізуші ол жақсы жүргізуші болып туылады. Алдыңда мысалға светофор, менің өзімнің жолдасым светофорға жақын қалған кезде тормозға қатты басады. Іште жаңағы салонда отқандар былай енді кішкене ыңғайсыз. Мен мысалға тормозды ертерек басамын. Сол сияқты. Ол менің ойымша жүргізуші әйел адам, ер адам деп бөлінбейді да, жақсы жүргізуші ол жақсы жүргізуші. Енді мен ойлаймын, тек қана тек көлікте отырған жүргізуші ғана емес, көшеде жүрген адамдар да жол жүру ережесін білу керек. Мысалға біздің көп халықта жол жүру мәдениеті жоқ. Қызыл жанып тұрма, жаңағы пешеход па, қарамайды. Көп, мысалға сен машинасың, мен жаңағы айнала саласың деген сияқты. Мысалға ол адам ол да пенде ғой, кейде мысалға байқамай қалады, не пешеходтар өтіп жатқан кезде шаршап келе жатады, болмаса бір нәрсеге көңілі ауып кетеді, алаңдап келе жатады. Жақсы, бізде арамызда Жақсыбай аға келіп отыр, енді бұл кісі дәрігер. Жақсыбай аға, өзіңіз айтыңызшы, жалпы сіздерге кеп түсетін көлік апатына зардап шеккен адамдар қандай жағдайда келеді көбінесе? Мынау міне осы соңғы қар жауған 10 күннің ішінде скорый помощь бойынша 150 апат, жол апаты тіркелді. Ал оның енді тек скорый барғаны ғана. Енді бір 150-200-не скорый барған жоқ, бірімен бірі соғысып келісіп деген сияқты. Кісі травма бірдек алмаған жағдайда жан жаққа тарап кетіп жатты. Сол 150 адамның случайдың 121-і мәшинемен больницаға апарылды. Соның 42-сі жатты. Жақсы, енді мына сонда ойлаңыз, 42 адам больницаға түсіп жатуы үшін оның жағдайы қандай болды? Өмірмен тіршіліктің ортасында болды деген сөз ғой.